Утиль алымды 100 мыңға. Алғашқа тіркеуді 100 мыңға түсіріп беруін талап етеміз ба? Жаңа Қазақстанда жаңа шешімдер шығатынына сенеміз. Құрметпен Атырау облысының шетел автокөлік иелері. Қолдаймыз ба, жігіттер? Атырау тұрғындары осылайша автокөлікті бастапқы тіркеу және өтел алымының сомасын 100 мыңға дейін төмендетуді талап етті. Заңдастырылмаған машиналардың жүргізушілері бұл мәселеге президент пен премьер-министр назар аударса дейді. Биліктің бұған әрекеті қандай болмақ? Сәлден кейін сарапшылардан сұрап білеміз. Атамекен бизнес телеарнасының жаңалықтар қызметі өз жұмысын жалғастырады. Алдарыңызда мен Қайырбек Баймырза. Қайырлы күн. Алматыда ескі көліктер жаппай тексеріліп жатыр. Мегаполисте өткен жылдың өзінде ауаны ластаған көлік иелеріне 207 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. Шаһардың эко бекеттерінде бір жыл ішінде 223 мыңнан астам машина тексеріліп, оның 34 мыңнан астамы нормадан тыс улы газ шығаратыны анықталыпты. Енді биылдан бастап экологиясы нашар Алматыға эко сергек орнатылды. Олардың қызметі қандай? Мегаполис ескі көліктерден құтыла ала ма? Сарапшылар бұл мәселеге қатысты не дейді? Тақырыпты жадырақ Омаржан сабақтайды. Алматыда 1-ші қаңтардан бастап улы газ бөлетін көліктерді экосергек анықтайды. Қазір қала көшелерінде оның 29 камерасы іске қосылып тұр. Желтоқсан айында әзірленген жоба әзірге пилоттық режимде жұмыс істейді. Ал алдағы уақытта зиянды заттар шығаратын темір тұлпарларға айыппұлдар салына бастайды. Яғни ауаны шамадан тыс ластайтын көлікті көшедегі экосергек анықтап, бірден тәртіп сақшыларына жолдап отырады. Кейін автомобильдердің иесі экологиялық бекеттерге шақыртылады. Осылайша арнайы құрылғы дәл қай көліктің қала экологиясына зиян келтіріп жүргенін анықтайды. Они фиксируют фоновое загрязнение каждой своей точки. И как только экометеордатчик фиксирует резкий всплеск загрязнения, информация поступает к нам в систему, и аппаратно-программные комплексы «Сергек», то есть видеокамеры, которые уже установлены на этих же самых перекрестках, фиксируют все автомашины. Ал автосарапшы Алматының ауасы көліктердің көптігінен ластанып жатқанын айтады. Оған ақау бар ескі темір тұлпарларды да қосу керек деп отыр. Бір өкініштісі тозығы жеткен көліктерден әп сәтте арылу мүмкін емес деп санайды. Сондықтан дүйімелді жеке темір тұлпарларын тастап, қоғамдық көлікпен қатынауға үндейді. Мәселен, онсыз да экологиясы нашар Алматыда өткен жылы ақаулы көліктердің үлесі 15% көрсеткен. Қайта бұл көрсеткіш 2022 жылмен салыстырғанда 5%-ға төмендепті. Дегенмен бұл да бізді ушыққан мәселеден арылта алмайды дейді сарапшы. Для 5-миллионного автопарка страны это тоже обновление такое перманентное. То есть у нас сейчас 60% автомобилей в стране старше 20 лет. И, допустим, мы сегодня смотрим на автомобили 30-летнего возраста как на вполне еще пригодные для того, чтобы ездить. Но вопрос, это вопрос безопасности. Қоғамдық көлік демекші Алматы әкімдігі де алып шаһарда экология мәселесінің өзекті екенін жақсы біледі. Қазір автобустарды жаппай газға ауыстырып әлек. Биыл көгілдір отынмен жүретін 600 қоғамдық көлік және 100 троллейбус сатып алуды жоспарлап отыр. Қазір Алматыда 24 автопарк бар. Олардың барлығы дерлік 2021 жылдан бастап автобустарын жаңалап жатыр. Бірақ мұның қашан нәтиже берері белгісіз. Жадырау Маржан, Рубол Сазабеков, Атамекен Бизнес. Стандарда сөйлететін болсақ, жалпы Қазақстанда 4 миллион жеңіл автокөлік бар, соның 49%, яғни тең жартысы ескі, зауыттан шыққанына 20 жылдан асқан, ал 21%-на 10 жыл толған. Жаңа көліктердің үлесі 6% ғана. Көне көліктердің көбі Жамбыл облысында тіркелген екен, мұндай ақпаратты өнеркәсіп және құрылыс министрлігі ұсынды. Енді карта ретінде ұсынылған сызбаға қарайтын болсақ, 10 жылдан асқан көлік құралдарының үлесі 80%-ден асады. Ең жоғары көрсеткіштер жаңа атап өткендей, Жамбыл облысында мұнда 85,5%-де ескі көліктер екен. Сондай-ақ, Алматы облысында 82%, Жетісу облысында 81,19% ескі көліктер санатында. Ал Елорда астанаға қарағанда бұл өңірлермен салыстырғанда мұндағы тас жолдағы көліктер жаңалау ма деп қаласың, өйткені мұндағы көрсеткіш 46%-ға тең.
Сонымен үкімет елдегі барлық ескі көлікті пайдалануға тыйым салмақ. Айыппұлдың ең жоғары мөлшері 1 миллион 400 мың теңгеге дейін жетеді. Халық үнемшіл болғаннан түтіні будақтаған, көнерген темір тұлпармен жүрген жоқ дейді автосарапшылар. Әр өткен көліктің түтінін тексеріп, аңдып және сол үшін айыппұл салу халықтың қалтасын қағудың тағы бір амал екенін айтады. Ал үкімет бұл қадамға мәжбүрліктен барып отырған алға тартты. Ең алдымен экология мәселесі. Ауаның 60-70% осы автомобильдердің кесірінен ластанатын көрінеді. Мұндай заң жобасы негізінен бұрыннан бар. Өзгерген тек айыппұлдың мөлшері. Енді жеке тұлғаларға 10 айлық есептік көрсеткіш, яғни 36.920 теңге, ал ірі кәсіпорындарға 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салу ұсынылып отыр. Егер бір жыл ішінде қайта ұсталса, айыппұлдың мөлшері 2 есе артады. Сонымен Ұлттық экономика министрлігі мен бас прокуратураның мәліметтері мынадай. Қазіргі таңда ескерту беріледі және айыппұл салынады. Жеке тұлғаларға 10 айлық есептік көрсеткіш, яғни 36.900 теңге, заңды тұлғаларға 100 айлық есептік көрсеткіш, оның сомасы 369.200 теңгеге тең. Жалпы былтырғы сандарға назар аударатын болсақ, 2022 жылы 26 мыңнан астам жағдай тіркелген, соның ішінде 21 мың ескерту жасалыпты және 5 мыңға жуық азаматқа айыппұл салынған. Бұл 2022 жылғы көрсеткіш екенін айта кетейін. Ал былтыр 2023-те 27 800 жағдай тіркелген, оның ішінде 22 000-ға ескерту жасалыпты және 5,5 000-ға тарта азаматқа айыппұл салыныпты. Енді мына жердегі сандарға да назар аударатын болсақ, 2024 жылы жоспарлануда ол мемлекеттік нөмірді тәркілеу, заң бұзушылық жойылғанға дейін көлікті пайдалануға тыйым салу және айыппұл мөлшері хабар барысында да айтып жатырмыз 1,4 миллион теңге. Енді бұл ретте құрметті көрермен, бұл өзгерістерге сіздер не дейсіздер? Ескі көлік айдауға тыйым салынбақ, бұған көзқарасыңыз? Біз Telegram арнамызда арнайы сауалнама жасап отырмыз, жүргізіп жатырмыз. Дәл қазір оң бұрышта көрсетілген QR кодты телефон камерасы арқылы сканерлеңіз де біздің Telegram арнамызға түсесіздер. Ол жердегі сауалнамаға жауап беруіңізді сұраймыз. Ол жердегі сұрақ жаңа атап өттім. Ескі көлік айдауға тыйым салынбақ, бұған көзқарасыңыз? Бірінші нұсқасы ол дұрыс, яғни қолдаймын дейді. Екіншісі тыйым салу керек, бірақ айыппұл тым жоғары. Үшіншісі ойға қонымсыз, халықтың дені ескі көлік айдайды. Төртіншісі жаңа көлік алуға жағдай жоқ. Енді қайтеміз. Бесіншісі сіздің пікіріңіз. Құрметті көрермен, Telegram арнамызға жүгініңіздер. Ол жердегі сауалнамаға қатысып, өз пікірлеріңізді комментарийге жаза отырыңыздар. Оны мен міндетті түрде хабар барысында сақа сарапшылардан және мамандардан сұрап білеміз. Сәйкесінше мардымды тұшымды жауап аламыз деген ойдамын. Қазіргі сәтті қарайтын болсақ, ескі көліктерді жаңа көлікке ауыстырып берсін, бес проблем дейді Абай Қадыров. Гүлнара Ильясова күліп жатыр, онда ешкі мінеміз дейді. Сол сияқты осындай комментарийлеріңізді жазыңыздар дегім келеді. Сонымен бүгінгі басты күн тақырыбына келетін болсақ, ол мынадай. Жаңа көлік мінгім келеді, ескісінен қалай құтыламыз, мәселе айыппұлмен шешілеме. Құрметті көрермен, бүгін біз осы тақырып аясында әңгіме өрбітетін боламыз. Айтып өткендей, студияға келетін, сондай-ақ Skype арқылы қосылатын спикерлермен осы мәселе төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Сіздер де өз үлестеріңізді қоса аласыздар. Telegram арнамыздағы сауалнамаға қатысып комментарий қалдырыңыздар. Сондай-ақ 8700-900-4040 тікелей эфир нөмірі жұмыс істейтін, естеріңізге саламын. Бұл жерге тікелей эфирге қатысу арқылы өз пікірлеріңізді білдіре аласыздар. Немесе WhatsApp нөмірде істеп тұр, жазыңыздар хабарламаларыңызды, оны мен міндетті түрде оқитын боламын. Енді жаңа көлік демекші, президент те үкіметтің кеңейтілген отырысында елдегі машина жасау ісіне баса мән берді. Қасым Жомарт Тоқаев енді автокөлік құрастырудың анағұрлым күрделі деңгейіне біртіндеп көшу керек деді өз сөзінде. Осы тұста кәсіпкерлеріміздің бәсекеге қабілеті жоғары екенін көрсету қажеттігін де нықтады. Определенные успехи здесь есть у отечественного автомобилестроения. Но теперь нужно последовательно переходить на более сложный уровень сборки автомобилей. Елімізде өңдеу өнеркәсібінің басқа да болашағы зор салаларын дамытқан жөн. Сондай-ақ, ішкі нарықтың сұранысын толық өтегеннен кейін бизнесті экспортқа шығуға бағыттау қажет. Мұндай қадам кәсіпкерлеріміздің бәсекеге қабілеті жоғары екенін көрсететін болады.
Қара отырсам, енді Telegram арнамыздағы сауалнамамызды жариялағанымызға 1 минуттан енді асты. Соның өзінде 10 комментарий келген екен. Соның біреуіне тоқтала кетейін. Үкімет өтел алы мен алғашқы жарнаны алып тастасын. Сонда ескі көлігі бар ел азаматтары арзанға жаңа көлік сатып алады. Әйтпесе, ескі көлігі бар көп азаматтар сол көліктерімен отбасыларын асырап отыр. Енді бүгінгі біздің күн тақырыбымыз жалпы халықтың жанайқайы десек те болады. Қайтадан қайталап өтейін. Ол жаңа көлік мінгім келеді, ескісінен қалай құтыламыз мәселе айыппұлмен шешіле ме? Құрметті көрермен, осы тақырыпқа аясында өз пікірлеріңізді білдіріңіздер. Қазірден бастап белсенділік танытыңыздар деген келеді. Ендеше мен студияға және Skype арқылы қосылатын спикерлермен таныстырып өтейін. Бүгінгі тақырып аясында өз пікірін білдіруге ниет танытқан азаматтардың бірі, ол Байтақ партиясының төрағасы Азаматхан Әміртай. Азаматхан армысыз, сізді біздің студияда, біздің эфирде көргеніме қуаныштымын. Сондай-ақ, дәл қазір бізде Skype арқылы қосылып отырған шетелдік автокөліктерді заңдастыру жөніндегі белсенді топ жетекшісі Еркебұлан Құлбасов, сондай-ақ Алматы қаласы бойынша экология департаменті талдамалы зертханалық бақылау бөлімінің бөлім басшысы Алмат Әлқожа. Еркебұлан, Алмат, армысыздар, естіп тұрмыз ба? Біз сіздерді көріп отырмыз. Түсінікті, түсінікті. Көп рахмет. Сіздерге де әуелі уақыт тауып сұхбат беруге келіскеніңізге алғыс айтамын және біздің эфирде көріп естіп отырғаныма қуаныштымын. Енді ескі көлік айдауға тыйым салады үкімет деп жылдың басынан бері айтып келе жатырмыз. Енді бұл жерде Алмат мырза өзіңізден сұрағым келіп отыр. Жалпы механизміне тоқталайықшы. Қазір білуімше жалпы Алматыда пилоттық жоба жүргізіліп жатыр. Эко сергекті де айтты. Жалпы бұны қалай заң бұзушылықты қалай анықтаймыз? Қазушылықтар Алматы қаласының шекарасында орнатылған экологиялық посттар арқылы немесе қала ішінде рейдтік жұмыстар жүргізу барысында анықталады. Мысалы, біз Алматы қаласы бойынша экология департаменті мамандары 90 сайын 5-3 күн аралығында тұрақты түрде Алматы қаласы табиғат қорғау прокуратурасымен және Алматы қаласы полиция департаментімен бірлесіп тұрақты түрде рейдтік іс-шаралар өткізіп тұрамыз. Рейдтік іс-шаралар барысында түтіндетіп жүрген машиналарды тоқтатамыз. Сол машиналардың экологиялық нормаға сәйкес келеді ма, келмейді ма, сол жағдайды тексереміз. Сонда бұл жерде де көп жерде айтылып жатқан ескі көліктер дейді, иә? Енді жаңа көліктерінде түтін шығаратынын білеміз ғой. Бұл жерде бір ара жігін ажыратып кетейікші, қай жылғы көліктерді аталып отыр, қай жылғы көліктер ұсталуы мүмкін, тоқталуы мүмкін? Бұл рейд барысында немесе жаңағы экологиялық бекеттерде машинаның, автокөліктердің жылына қаралмайды. Ол жерде жаңағы визуалды түрде түтіндетіп келе жатқан кез келген көлік тоқтатылып тексеріледі. Яғни, сіздер полицейлермен бірге экология департаменті қосылып, көлік түтін шыққан көлік тоқтатады, иә? Иә. Кейін құралмен тексересіздер, иә, түтінін. Иә, жаңағы тоқтату барысында біз экология департаментінде әртүрлі өлшеу құралдары бар. Сол жаңағы автокөлік көздерін зиянды қалдықтар шығарылу нормасын тексеретін құрал, сол құралмен тексереміз және нормамен салыстырамыз. Егер нормадан асқан жағдайда департамент полиция мамандары тарапынан іс-шаралар қолданылады әрі қарай. Қандай іс-шаралар енді? Ол жерде жаңағы айыппұл салуы мүмкін немесе ескерту беру мүмкін. Қазір қолданыстағы заңға сәйкес ескерту қарастырылған немесе айыппұл қарастырылған. Егер толығырақ тоқтала кететін болсам, жеке тұлғаларға ескерту қарастырылған немесе 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл. 10 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі айыппұлдың сомасы 36.920 теңгені құрайды. Сонымен қатар заңды тұлғаларға тағы сол сияқты ескерту немесе 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл қарастырылған. Бұл айыппұлдың сомасы 369.200 теңгені құрайды. Сонымен қатар аталған заң бұзушылық бір жылдың ішінде екінші рет қайталанса, жаңағы айыппұлдардың сомасы екі еселенеді. Сонымен қатар, жаңағы айтып кеткен жағдайлар екінші рет қайталанған жағдайда полиция департаменті мамандары тарапынан жаңағы көліктерді айыппұл тұрағына қамау немесе мемлекеттік тіркеу нөмірін шешіп алу жағдайы қарастырылған. Бұл жаңағы екінші рет тоқтатылған жағдайда. Алмат мырза, бұл жерде сіздің жаңа біздер заң жобасын қарағанда немесе деген сөзге бір түрпідей тиіп тұрды көзімізге. Қандай жағдайда ескерту беріледі, қандай жағдайда айыппұл салынады? Бірінші әлде ескерту беріле ме? Тоқтауға кететін болсақ, автокөлік құралынан экологиялық нормаға сәйкессіздігі анықталды. Бұл жерде полиция департамент маманы өзі шешім қабылдайды. Бұл жерде ескерту беруіне болады немесе айыппұл салуына болады бірінші жағдайда. Ал екінші жағдайында айыппұл екі еселенеді.
Жоқ, енді сұрақ, қандай жағдайда ескерту беріледі, қандай жағдайда айыппұл салынады? Бір бар шығар, енді бұл жерде норма бар шығар. Оған да нақты анықтама жоқ. Оны жаңағы полиция департамент мамандары өз шешім қабылдайды. Сонда өз қалауы бойынша қабылдаймын, бұл жерде жарайды, бұл кісіге ескерту берейік, бұл кісіге айыппұл салайық деп. Оны өзі біледі оны. Егер ескерту беру мүмкін, болмаса айыппұл салу мүмкін. Ол заңда нақты түрлі жазылмаған, қандай жағдайда ескерту, қандай жағдайда айыппұл екені. Ол жерде заңда жазылған ескерту немесе айыппұл. Демек ол айыппұл салады, немесе ескерту береді. Бұл жерде енді бармақ басты көз қысты әрекетке бару мүмкін ғой. Мәселен, мен тоқтатады, мен полиция қызметкерімен сөйлесем. Көке, бәке, осындай осындай маған ескерту бере сал бұл жолы деп. Бұл жер нақты анықталмағанда қызық екен. Әлде дұрыс па? Сіз егер бірінші жолы ескертумен құтылған жағдайыңызда, екінші жолы ұсталған кезіңізде сізге жаңа жеке тұлға болсаңыз 20 айлық есептік көрсеткіш төлейсіз. Жоқ, енді Алматы мырза, сіз бұл жерде нақты кешірім сұраймын, бұл жерде сіз нақты айтпай тұрсыз. Бірінші ұсталған жағдайда ескерту беріледі, солай ма? Сосын барып айыппұл салды ма, әлде? Бірінші ұсталған жағдайда ескерту және айыппұл немесе айыппұл қарастырылған. Ол жерде жаңағы айттым ғой, полиция департаменті маман өзі шешім қабылдайды. Бірінші ұсталған жағдайда ескерту салады, береді, немесе айыппұл салады. Мхм. Бұл жерде былай ғой, мына заң жобасының өзі әлі енді дайындалып жатыр ғой. Заң жобасы шығады, одан ереже болу керек. Содан кейін барып жаңағы әкімшіліктер оны іске асырады. Үхым. Полиция қызметкерлері тағы басқа. Сондықтан бұл жігіттің жаңағы дұрыс нақты білмей тұрған сол себептен. Бұл нақты ереже шығу керек, заң жобасын қабылдау керек бұл бағытта. Заң бірінші орында тұру керек. Мына жерде мен айта кетейін. Әне қолданыстағы заң дейді. Қолданыстағы заң. Енді сол заңды қаталдандыру керек қой. Ол қалай? Ол ескерту. Ол көрінген автокөлікті айдап жүрген адам ауаға лас зат әкелетін болса, зиянкеш. Ол қалай ол автокөлікпен қалаға шығады? Оны ертең балалар жұтады. Балалар ауруға шалдығады. Балалардың иммунитеті нашарлайды. Мысалға бір автокөлік күніне 15 литр егер бензин жұмсайды дейтін болсақ, 10 килограммдай көмір қышқыл газын ауаға лақтырады екен. Иә, мысалы Алматы қаласында 1 миллион автокөлік болса, енді есептей беріңіз. Иә, ол қандай не? 1,5 миллион тоннаға дейін жаңа көмір қышқыл. Ол кішкентай жерде оның бәрі көрініп тұрады. Оның үстіне 20 жылы пандемия болған кезде көрдік қой. Автокөліктер тұрған кезде Алматы қаласы тап таза болды. Қандай әдемі болды. Қандай ол адамның мынау адамның денсаулығына ең бастысы жақсы шығар. Сондықтан бұл жерде мемлекет міндетті түрде қаталдандыру керек заңды. Содан кейін бұл жерде біз қателеспеуіміз керек. Жаңағы зиянкештерді шығаратын мәшинелерді ұстайды. Ескі мәшін емес бұл жерде. Мысалы ескі мәшинелер бар 20-30 жылға, қожайыны дұрыс қарайды, дұрыс жаңағы барлық заттарын ауыстырады, дұрыс жаңа бензиннің жаңа жоғарғы дәрежеде пайдаланады. Оларда мысалға ауаға шығаратын лас зиянкеші төмен. Сондықтан бұл жерде мәселе ескі мәшинелерден құтылу емес, сыртқа шығаратын жаңа қоршаған ортаны бұзатын зиянкештерді азайту. Бұл барлық елде бар. Бізде мысалға қалада келе жатам, бұрқыратып бара жатады жаңағы выброспен. Мысалға көріп отырмыз, иә? Ол болмайды ғой. Оны ол мысалға машинаны отандырып қалады, мысалға анау газ шыққан кезде мұрынға мына бітеліп қалады ғой жаңа иісі. А ол қалай? Ол адамның денсаулығына бірден кетеді, адамның денсаулығына әсер береді. Сондықтан бұл жерде міндетті түрде заңды қатаңдандыру керек. Бізде жаңағы әрине екінші жағы бар да, ол бүгінгі күні біздің мынау бензиннің стандарты, бензин бізде евро стандарт емес. Біздің бензиніміздің өзі жаңағы былай сапасы нашар. Одан кейін жаңағы бізде кептелістер көп. Мына кептелісте автокөлік тұрған кезде бір орында жаңа машина отанып тұрған кезде ол көмір қышқылды көбірек бөледі. Өйткені энергияны жаңағы машина қуат алмайды да, ол ауаға кетеді. Сонда кептелістер көп бізде Алматы қаласында, Астанада. Сонда мына ауамыздың бәрі сол себептен біздің бұзылып отыр. Бізге таза ауа керек болса халыққа, біз бұл мәселені бақылауға алуымыз керек. Халық бұл қоғам болып мына қазір үкіметтің осы ұсынып атқан заң жобасы өте дұрыс. Иә, бұл жерде тағы да қазір мына қоғамда провокациялар болып жатыр, ескі мәшинелердің бәрін тоқтатады деп. Ол дұрыс емес. Ауаға, қоршаған ортаға зиян келтіретін мәшинелерді тоқтатады.
Ол дұрыс. Одан ескерту емес, бірден бар ол мәсі автокөлікті айыппұл стоянкасына қойып, бірден тоқтату керек. Не үшін оған жүреді? Яғни айыппұл салу арқылы экологиямызды жақсартамыз ба? Егер ескерту дейтін болса, жаңа полиция, жол полициясы ұстайды, сол жаңағы қожайынмен келісетті автокөлікті жібере салады. Иә? Ол тағы да біз жемқорлықтың мүмкіндігін берейік деп отырмыз. Ондай автокөлік жүретін болса, бірден автотұраққа қойып тоқтату керек оны. Шығартпау керек. Бұл жерде заң қатаң болу керек. Өйткені оның әр бір шығып атқан көмір қышқылы газы біздің балаларымызға, біздің денсаулығымызға әсер береді. Мен өзімде мына Мәңгілік елде, Мәңгілік елдің бойында тұрамын, 3-ші этажда. Мына мүмкін емес. Таңғы сағат 7:30-дан басталады кептеліс. Кешке сағат 9-ға дейін болады. Ана түгел есім барға сезіп жатамыз, ана жаңағы бензиннің тағы басқан, ол біздің денсаулығымызға әсер беріп отыр ғой. Иә, Азамат хан мырза, сіздің позицияңыз бұл жерде түсінікті. Иә, бұл жерде қатаңдандырып, бұл позицияны күшейтуіміз керек. Бұл жалғастырамыз әлі де бізде уақыт бар. Еркебұлан мырза, сіздің қол көтеріп отқаныңызды көріп отырмын. Қазір сізге ораламыз. Әзірге QR код назарларыңызды ұсынайық. Иә, ол жерде біз Telegram арнамызда сауалнама жолдадық. Ол жерге де өз комментарийіңізді жаза аласыздар. Мәселен, Дәурен есімді көрерменіміз Қазақстан автопаркын жаңа көлікпен ауыстырып тастау керек еді дейді. Және бұл жерде Жарқын есімді көрермен, үкімет бірінші көлік алуға жағдай жасау керек, өтелді қысқартып халық кедей жаңа көлік ала алмайды дейді. Бұл тақырыпқа да ораламыз. Ал әзірге 8700-900-4040 тікелей эфир нөміріне хабарласқан көрерменіміз бар екен, оны тікелей эфирге қоссақ, сіз байланыста, айта беріңіз. Қайырлы күн. Мына ескі мәшинелер мысалы 80-90 жылдардан бастап көп қой. Сонда негізгі мұны ең бірінші партиясы қай жылдан бастап тоқтатты? Түсінбедім, қайталап жібересіз бе сұрақты? Мына ескі мәшинелер көп қой, 80-90 жылдарда жүріп жатыр. Сонда мына ескі мәшинелерді тоқтататын болғанда қай бірінші партиясы қай жылға дейінгі тоқтатуы мүмкін? Бұл жерде бұл ескі мәшинелер тоқтату деген емес, қоршаған ортаға зиян келтіріп отырған көмір қышқылы көп бөлетін мәшинелер тоқтатылады. А негізінде мысалы жаңа мәшине 5 килограмм көмір қышқылын бөлетін болса, ескі мәшинелер 15 литр пайдаланған кезде 10 килограммдай көмір қышқылы, 2 есе 3 есе көп бөледі. Сондықтан бұл ескі мәшинелерге көбірек қадағалау көп болады. Сол себептен қазір халықта сондай әңгіме жүріп жатыр. Ол дұрыс емес негізі. Негізгі қоршаған ортаға зиян келтіретін көп көмір қышқылды бөлетін автокөліктер бұл жерде бірінші ол жерде Алмат мырзаның пікірімен нақтылай кетейік. Алмат мырза бар ма екен байланыста? Бұл жерде нақты партиямен тексеріс жоқ қой, тас жолда жүрген көліктер бойынша тексеріледі, сонда бір көрерменге түсіндіріп кетейік. Бұл жерде көліктің жылына ешқандай қатысы жоқ. Иә, тек қана визуалды түрде түтіндетіп келе жатқан көліктер ғана тоқтатылып тексерілетін болады. Жылына ешқандай қатысы жоқ. Жылға ешқандай қатысы жоқ. Сол қоғамда осы жерде түсініксіз болып жатыр да, барлық жерде газ шулап жатыр. Ескі мәшинелердің бәрі тоқтататын болды деп. Жоқ. Қоршаған ортаға зиян келтіретін мәшинелер. Бұл жерде ақпараттандыру, түсіндіру жұмыстары ақсап тұрған сияқты. Бізде бәрін басқаша келтіреді де, ертең тағы да осы қоршаған ортаға зиян келтіріп отқан автокөліктер қайтадан қоғамда жүреді. Мысалы, ол болмайды. Түсінікті. Енді Еркебұлан мырзаның пікірін білейік. Естіліп тұрсыз, айта беріңіз. Ат болмайды деп, құрметті спикерлер, құрметті жүргізуші, не? Езі дауыт естіліп тұр ма? Естіліп тұр, жақсы, бәрі жақсы. Енді манадан бері біраз аргументтер айтылып отыр, қоршаған ортаға зиян келтіреді сондай автокөліктер деп. Е, ол жағынан енді ешқандай таласымыз жоқ, бірақ осындай автокөліктердің ел аумағында жүрмес үшін және де ол еліміздегі мысалы мына көне көскі көліктер ғой, көбіне көп бұзылатын ортаға қоршаған ортаға жаңа жаман түтіндер шығарады, оның моторы бұзылғаннан болады, май жеп жүргеннен деген сияқты. Сол автокөліктерді, көне автокөліктерді өздеріне алып, оның орнына сертификат беріп, бір мына алғашқы тіркеу салық жарнасы дейді, утилизбордан содан босатылатын қылып сондай ынталандыру ештеңелер бізде қарастырылмағанда, біздер қазір айтып жатырмыз, бұл жерде көне автокөліктер емес, жаңа автокөліктерге де қатысты деп, кім түтін шығарып жүр, соның бәріне қатысты деген сияқты. Енді ол машина болғасын міндетті түрде түтін шығаратын болады. Жаңа кім мына спикер мырза айтып тұр ғой, елімізде 15 литр бензин жақса, одан 7 килограммдай жаңа көмір қышқыл газ шығады деп. Енді көмір қышқыл газ ол жаңа машина, көне машинадан да бірдей шығады. 15 литр бензин жағатын автокөліктер елімізде көп қой, 100 километрде 15 литр жағатын. Енді бізде оған нақты бір шаралар, нормалар қарастырылмағанда, бізде
Kazakistan'da bir nesini şişelmezsek ülkünüşke oraya oğa tek tıyım salıqanı jügremizde men ısınısın osunday автокөлікті бұзылмашын автокөліктерін стандарттарын ненің мына бензиннің майдың бәрін стандарттарын дұрыстау керек оны қадағалайтын өкінішке орай мекемелер саусақпен санарлық соны қадағалауды күшейту керек ол бір деп алыңыз екіншіден мына елімізге жаңа автокөліктер әкелу үшін алғашқы тіркеу салық жарнасы мен несін алып тастап жаңағы утиль алымдарын және де осы көне машинасын тапсырған адамға мысалы утилизацияға тапсырған адамға қолына бір сертификат беріліп ол елге евро класы жаңа түтін шығармайтын жақсы қолайлы автокөлік кіргізіп алуға кеден салықтардан босатылу керек деп ойлаймын. Нағыз бізде сол кезде утиль алымының нақты жұмыс жасайтын тетіктері болады. Оны бірінші мәселе деп алайық. Сосын екіншіден қазір еліміздегі автопромның көбісі толықтай қамтамасыз етуге келмейді елдің ішінің автокөліктерінің сандарын. Біз экология министерствосы болып міне сосын мына жаңа отырып келіп отырған спикерлер бәріміз экологияны тазартуға айыппұлмен қарамайықшы. Экологияны тазартуға, экологияны адам тазартуға ынталандыруымыз керек бізді. Осындай утиль алымдардың бәрін жолдарымен алумен. Айыппұлға салған кезде жақсы 20 тіпті 30 50 айлық көрсеткіште салайық. Одан еліміздің ауа райы ластан түзеліп кетпейді. Ол өздерінің жаңағы айыппұлдарын төлеп тастап, ары қарата бір жыл бойы емін еркін айдап жүре бере алатын азаматтар бар, жылына бір рет төлеп қойып. Бұған егер нақты біз экологиялық нормаларды қарайтын болсақ, одан экологиялық салықтар енгізіп бір арзан бағада соған нақты шешімді қадамдар істелу керек те. Бізде осыған дейін оператор роб қазір жасыл даму деген сияқты утилизациямен және экологиямен айналысатын мекемелер бар. Олардан бірақ ешқандай эффект көріп отқан жоқпыз. Мысалы мен өзім Ақтөбе қаласының тұрғынымын. Бізде әрбір жаз сайын мына жақта полигон өртенеді. Менің тікелей үйіме келеді де ол қоқыстың иісі. Мен көшеде евро класы 7 мусы ешқандай түтін шығармайтын автокөлік айдап жүргеннен не пайда, егер де ар жақтан андай үлкен аммиактық газдармен иістер келіп жатса. Соған байланысты мен ұсынысым нағыз елді ынталандыру үшін экологияны жақсарту үшін көне машиналарды тапсырып соларға сертификат беріліп ол кедендік салықтан босатылу керек және елімізге автокөліктердің бәрі жаңарту үшін алғашқы тіркеу салық жарнасы мен утиль алымын түбегейлі алып тастау керек деп санаймын. Түсінікті. Сұрақ айтайын, бұл жерде былай ғой, мысалға ынталандыру деген мәселе ол дұрыс нәрсе, дұрыс айтып отыр. Бірақ бізде сөз бар ғой, аюға әріп үйреткен таяқ дейді. Егер дұрыс заң болмаса, ереже болмаса, бұл салада қауыс пайда болады. Сондықтан бірінші мына заң жобасы қабылдану керек. Соған байланысты жаң айыппұлдар тағысы екі сергек бәрі жұмыс жасау керек. Қазір бір минутқа. Содан кейін мысалға былай ғой, қазір мына утиль алымнан алып отқан қаражат, иә, ол жаңағы пайызсыз жаңағы автокөліктерді несие беруді мысалға қолға алып жатыр, иә, ол бір нәрсе. Екіншіден ол утиль алым деген нәрсені шатастыруға болмайды бұл жерде. Утиль алым ол неге алынады? Ол мысалға өз автокөлікті сатып алған автокөлікті ертен ол тұтынушы пайдаланып лақтырып тастайды ғой табиғатқа. Сол кезде соны алып, соны утилизацияға жіберіп немесе қайта өңдеуге жіберу үшін керек, утиль алым сол үшін керек. Бізде мысалға қаншама мысалға оның өзінің типтері бар, әртүрлі неде пластик бар, автокөлік бар, тағы да аккумулятор дейді, автошинасы бар, соған алынады, соны перерабатывать етіп соған жасалады. Ол басқа задача. Ал мынау бізде бүгінгі күні ойлаңыз, 4 миллион автокөлік бар Қазақстанда, иә, оның 85% ескірген автокөліктер, иә. Ол сол 85%-ын мемлекет қазір өз мойнына аламайды, бәріне автокөлік сатып алып береміз, оған утиль алымның да ақшасы жетпейді. Ондай былай ондай мойнымызға алмауымыз керек ондайды. Бұл жерде тек қана бір ғана жолы бар, ол жаңағы тәртіптер болу керек. Одан кейін бір кемшілік бар бұл жерде. Бүгінгі күні автокөлік сататын компаниялар монополистер бізде. Астана Моторс, жаңағы Тойота, тағы басқа центрлер, соларға мүмкіндік жасақ болған соларға сатуға. Бұл жалпы нарықтық жолға түсу керек, бұл нарыққа берілу керек. Сол кезде баға төмендейді. Мысалы жаңағы Кулбит деген бір автокөлік бар, Шевролет. Мысалы 30%-ға арзан тұрады екен Өзбекстанда. Бізде 30%-ға қымбат тұрады. Не үшін Өзбекстанда арзан, бізде қымбат? Міне осының мемлекет жаңа нарықта регулировать етіп сол бағаны төмендету керек. Ал негізі мемлекет мүдделі болу керек. Халқымыз, халықтың азаматтары жаңа автокөлікпен жүруге, жаңа дұрыс автокөлікпен жүруге мүдделі болу керек. Бірақ бізде қалай халық? Үлкен машина алуға тырысамыз, үлкен джиптар мысалы. Ол қалай? Қалада ол
Mesela yani 200 деген Toyota Lexus'tan çıkartın ziyan keş, ol eski meşeden de köp. Sonunda biz kalıqtı yürütümüz gerek. Intalandım, yeğil meşege. Ziyan keşte az bületin janağı sonday avtokölükte oturuğa. Mesela men özüm sonu 5 yıl jayau jürüm. Mesela, ütkene infrastruktura bar, avtobus bar, metro bar, mesela Almaty qalasına barsan, barlıq mümkündük bar. Ne üçün biz avtokölükke oturup alamızda jayau jürmeymiz? Ol bizim tağı da densaulığımızğa qatta äsir beret. Mün osını qalıqtıñ arasında jürgüzümiz kerek. Erke Ulan Mırzanın pikirinde bilek. Ya. Azamattan Mırza, men qosa keten o jerde jaña öziñiz söziñizdiñ basıñızda aytqan bolatınız, ayuğa namazda üyretken tayaq dep. Sol tayaq xalqtıñ qolında bolsa, ol hükümetke de basqan ja namazda üyretişiwer mümkin. Sol üçin ondai sözleriñizdiñ abaylığıñızğa keñes beremiz. Endi ikinciden jaña öziñiz aytıp atasız. Bu jerde kazır xalq bunu osınday köne köskü avtokölüklerin köbinesi aydap jürgen köbine выбор чыгаратын соларда олар деген автокөлүктөр жетишкенин алып жүргөн жок, жетишпегенин алып жүргөн азаматтарды ол бу жерде сиздин бул айыппулдардын бүтүп барын жана шектеудүн барын енгизүүдө жагдайы бар адамдарды көрүп жүрмүз го биз эски көлүккө отуруп алат жагдайы бар адамдардын өзү көрүп жүрмүз го сондуктан бул жерде бул субъективдүү ой. Bizim jağdayımız yok, bizim mümkündigimiz yok deyip oylaw bolmaydı. Bärinin mümkündigi bar. Mısalğa men mısal kömekşim osı jaqında payızsız jaña 3 yılğa avtokölik satıp aldı. Anda Hyundai Hyundai bar. Ya sol. Bir 8 milyon qaldı. 3 yılğa bölüp aldı. Mısal aylığından. Bir jaña kölikke otur. Ha, Azamat Xan Mirzayın. Sonda jaqday mümkündikleri bar. Sinkremeyim negizi. Yok, bär bul jerde kördiñiz be? Biz bar qoy, qaraңыз, mısalda bizde mınanday qalıptasqan. Jeke qara basımızdı oylaymız, bärimizşi. Eger jaña kölikke bolsa jumış jasa kerek. Taŋ erteŋ keşken jumış jasap, aqşa tawıp alu kerek. Ütkene eski maşinamen jürüp jaŋanday awağa, qorşağan ortağa ziyan akeletin bolsa, odan adamdar awırat. Sen özün awırmasaŋ da, ol maşina içinde rulde oturğan adam awırmaw mümkin. Bolat, ya, biraq jaŋanday endi. Ol sırttağı bağlar awırat. Biz mısalda bul kişiler barsın, mısalda emkanalarga, balnitsalarga. Osı tınıs awırumen köp awırat osı. Mına ziyankeştirdiñ kesirinen rak pen tağı basqa onkologiya bärine awıruğa şaldıgıp atqan osı avtokölikten şıgıp atqan ziyankeştiñ sebebinen negizi. Onu biz bilmemiz gerek, onu tüsünümüz gerek. Bu jerge biz şüba keltirip turgan jok. Ya, sondıktan eger jağdayın jok ba, taza ekologiyalık taza avtokölik aluğa jayau jür. Ne üçin sen avtokölikke oturup alasında taŋ erteŋ keşkeni soda jüresin? Bul dürüst emes. Mına sözleriñiz awızıñızda keşkeni bizde bar go. Körürmendir kötöp telefon tutkasın koyup jatat. Patrik kılıp üyretip koyduk halıqta. Bul dürüst emes. Biz qoğamdı oylawımız kerek jan jağımızda. Mine men özüm jayau jürem. Al ne üçin? Künne mesela 15 şakırım Erke Ulan Mırzan koş jürekşi. Kala jayau jür dep tursız. Azamatka Mırza. Jürü kerek jayau. Jayau jürü kerek. Қазір барлық мүмкіндіктері бар. Жаяу жүрдейсің мен түсінбеймін. Мысалы мен бір кер автокөлік тұрған азаматтар көп елімізде. Біздер полицияларға барып көрдік неше түрлі. Мусордың полигонының ішінен зардап шеккендер бар. Жаңағы жаман тамақтың логистиканың қымбаттығынан экологияның басқа жағын айтып отыр. Әрине, ауаға келетін зиянкестер ол тек қана автокөлік емес қой. Тағы да басқа жақтардан шығып отыр. Көкелер тынышталайық. Erke Ulan Mırza, tünükte... Baskan her şey tutur. Baskan her şey tutur. Bize körürmen bar eken. Hayırlı kaytan... Alo. Bu jerde eski kölükke tıyım salmıyor. Ya. Azamat Xan Mırza, kütürüm. Kürşemiz bir revotlar nesi basınlar. Karasal, kenal atır kalsın. Assalamu alaikum. Eski maşına mence soğal çarptı oyunu basa. Ama bize tengiz şifre, kötörü, neler, kat, sündük neler, kıvaklarda soğal çarptı. Тапталмайсыңдар ма? Егер күшті отырып болсаңдар. Экологияны шешудің басқа жолдары бар ғой дегенге. Жоқ, мен сізге айтайын, мына қараңызшы. Мына автокөліктердің зиянкеші Алматы қаласында 80% ауаның ластануы автокөліктер. Астанада 60%-ға дейін жетеді. Бұл жерде енді ауаның желдің арқасында қаланың ауасы кішкене болсын тазарып тұр мысалға. Сондықтан бұл жерде басқа жол жоқ. Адам мысалға жаңа туылған балалар
бәрі барға мозговой черепной давлениемен туып отыр. Сол жаңағы кислородтың жетіспегендігінен ауаның қысымды бір жағын жақсы қыламыз деп, екінші жағына зиян кеш келтіріп отыр. Зиян келтіріп отырмыз біз. Бұл нәрсеге эмоциясыз қарау керек. Біз қайсы жол дұрыс? Негізі бізге эмоциясыз қарайық, иә. Мысалы мен бір азаматқа мырза, қазір спикерлерсің бар. Машина алыпты, Lexus. Lexus оған олайты, Lexus машина алған. 2000 жылғы Lexus алған. Сол қаражатқа мысалы, сол қаражатқа. Жаңа қазір Еркебұлан мырза. Бұл ойлап отыр бұл. Азаматхан мырза. Сөйлей алмайды ғой бұл. Азаматхан мырза. Халықтың атынан сөйлеу үшін мысалы, белгілі бір апрош жасалу керек. Ренжімеңізші, бұл жерде тек сіз емес. Басқа да спикерлеріміз бар, барлықтарын сыйлап отырмыз. Сондықтан енді Еркебұлан мырзаның да пікірін білейік. Біліп отырмыз. Ол айтады, телефон ақша жоқ дейді, қоңырау бар екен қазір. Алло, саламатсыз ба? Алло. Ассалаумағалейкум, айта беріңіз. Алло, салам. Мен мынау эколог мырзаға қоятын сұрағым бар еді. Айта беріңіз. Жа, утиль сбор дейді, утиль алыңдар да. Бірақ Қазақстанда утилизация жасайтын бірде бір завод жұмыс істеп тұрған жоқ. Сонда ол ақшалар қайда кетіп жатыр? Ол бір. Екіншіден, бұл кісі тек қана автокөліктерге жабыспай, талай зиян келтіріп жатқан заводтарды, мусорный полигондарды неге қолға алмайды? Егер де автокөліктер сауда жұмыс істейтін десе, онда бұл кісілер бірінші бензиннің сапасын тексеру керек. Қазақстандағы бензиндердің біреуінің де сапасы евро стандартқа сәйкес келмейді. Бұл туралы айттым жаңа. Дұрыс. Иә. Жа, түсінікті. Утиль алым бойынша айтайын. Иә. Кезінде мына утиль алымды жинақтайтын компания ол жекеменшік болды. Жекеменшік болып ақшаны солға оңға таратты. Оның бәрі жаңағы ол мәселенің бәрі тексеріліп, мемлекет қазір жасыл даму деген мемлекеттік мекеме ашып, утиль алымға түсетін қаражатын бәрі сонда түсіп отыр. Бірақ ол жердегі қаражат қазір ешқайда кетіп жатқан жоқ. Өйткені олар заңға өзгеріс енгізіп, жаңа ереже қабылдады. Сол қаражатты дұрыс жұмсауды, жаңағы қайта өңдеу заводтарға, утилизация жасап жатқан заводтарға сол қаражатты беру үшін. Ол осы сәуір айынан басталады ол мәселе. Оған біздің партиямыз қатысып, қоғамдық бақылау жүргізіп отырмыз ол бойынша. Әлі қаражат ешқайда кеткен жоқ ол жерде. Ал енді жаңағы екінші сұрақ қандай болды? Ол жаңағы заводтар, оны біз айттық. Сосын бензин сапасын айттық. Оған келсем, бүгінгі күні біздің бензиннің, жанармайдың сапасы өте нашар. Біз евро стандартқа өтпедік. Біз евро стандартпен бұл мәселе шешілу керек болашақта. Сапасын біз көтеруіміз керек. Еркебұлан мырза. Азаматхан мырза. Бізде экологиялық класс автокөліктер деген кезде евро 4, евро 5 болу керек та, а бірақ бензинге жаңа жағармайлар келгенде әлі евро стандарттарға өтпеппіз. Неге ол бірінші автокөліктен бастады, неге оған комплектующий жаңа жағармайлардан бастамады? Сосын бір, жаңа екіншіден өзіңіз мана сөзді тыңдамадыңыз, айтып жіберейін. Сіз айтасыз, мен жаяу жүремін дейсіз, сіздің енді мәжіліс депутатысыз ау деп, білуім бойынша значогыңызды. Сізде мүмкін 800 миллион теңге айлық бар шығар, бірақ енді осы автокөлігімен ғана күнін көріп жүрген азаматтар бар, олар басқа сіздікіндей қалтаға салып алатын айлығы жоқ, жаяу жүретін. Осы автокөлікпен ғана күн көріп отырған азаматтар бар, соны ескеріңіздер. Сосын бәрін бірден шауып тастамай, экология үшін жан ашитын азаматтар, олар басқаша альтернативасын қарастыруымыз керек біз. Біз елімізде автокөліктердің орта жасы 22-24 жыл бұдың болып кетудің себебі ол елімізде утиль алым мен алғашқы тіркеу салық жарнасының өте қымбат болуы. Ол 2016 жылдан бері енгізілген болса, 2016 жылға дейінгі Қазақстан Республикасындағы автокөліктердің орта жасы 10-12 жыл болатын болса, енгізілгеннен кейін 22-24 жыл болып кетті. Сол автокөліктер бұзылды, жаңа өзіңіз айтқандай евро стандартқа сай емес бензин құйды, моторлар май жеп кетті, түтін шығарады, содан мәселе. Бұны басқаша қарастыру керек. Көбейтіп алып тастау керек. Және өзінің автокөлігі жаңа сіз айтқан сияқты қазір мемлекеттік жаңағы мекеме жасыл дамуға апарып тапсырған кезде автокөлігін қолына сертификат беріліп, ол шетелден азамат өзіне жеке пайдалануға бір автокөлік әкелу керек, сол сертификатына байланысты кедендік тазартудан босатылу керек. Кедендік тазартудың кедендік баждардың 87% өзге елге түсетін ескеретін болса, бұндай шараны қолдану өте орынды деп санаймын. Сол кезде нағыз экологияны тазартудың бірден бір жолы
утиль сбормен, алғашқы тіркеу салық жарнасын алып тастап, орны экологический налог сияқты бір арзан бағада жылына 5000 теңге ме сөйтіп ойластырып, іске аспайтын нәрсе, ол жемқорлықты ұйымдасқан қылмысты әкеледі. Одан кейін тағы да әртүрлі машинниктер шығарып, мәшине өткізгенсіп, сертификат алады. Сөйтіп тағы да халыққа көрсет. Егер ондайды дұрыс жасау үшін ашық түрде жасайтын ғана жолын пайдалану керек. Басқа жол жоқ бізде. Қазақстанның автокөлік өндірісін көтеруіміз керек. Автокөлік. Мысалға Қытай қалай жасады кезінде? Қытай мысалға әлемдегі ең мықты Еркебұлан, тоқтай тұрыңыз. Жоқ, қараңыз, Қытай қалай жасады? Қытай кезінде өзінің автокөлік промоушенс көтеру үшін ол әлемдегі ең мықты автокөлік шығаратын зауыттармен келісімге келді. Сендер деді, бізге келесіңдер де өз зауыттарыңды ашасыңдар, бірақ 100% сырье бізден шығып, сомен тауар өндірулерің керек. Бірақ двойной бренд деген болады дейді. Біреуісі өздерінің брендтерін қалады, мысалы, Мерседес болса Мерседес, и біреуісі Қытайдың атымен атайсыңдар деді. Содан кейін қалай болды? 20 жылдан кейін компания көтерілгеннен кейін, олар өздерінің мына брендтердің бәрін қайтарып жіберді, Қытайдың атымен өзінің брендті қалдырды. Көрдіңіз бе? Сондай экономикалық саясат жүру керек біздің елімізде. Сондықтан бізге жаңа Еркебұлан бауырымыз айтып отыр ғой, сондай автокөліктер бізде қолжетімді автокөліктер шығару үшін бізде қазақстандық өндірісті дамытуымыз керек. Бұл бағытқа қатты көңіл бөліміз керек. Міне, осы жерде өтіл алымының қаражаты автокөлікті өндірісін дамытуға жұмсалады. Міне, осыған. Бізде осымен айналысатын Алюрафта мекемесі. Бірақ ол Алюрафтаның тек қана 10-15 қана пайызы Қазақстаннан құрастырылады да, қалғанын бәрін шетелден әкеледі. Бізге барынша қазақстандық өнім болуға барлық күшті салуымыз керек. Түсіндіңіз ба? Жақсы, енді бұл жерде біз QR-код қазір назарларыңызға ұсынамыз. Telegram арнамызда сауалнама жалғасып жатқан естеріңізге саламыз. Телефон камерасын сканерлеп, біздің Telegram арнамызға жүгініңіздер. Және WhatsApp 8790-4040 нөмірінде тіркелген айтайын. Бұл жерге келіп түскендер бар. Енді жаңа сіздің халықтың жағдайы жетеді деген біздің көрермендердің қытығына тиіп кетті десек те болады. Ассалаумағалейкум. Бірінші топ мүгедекпін. Бізде жаңа көлік мінгіміз келеді, бірақ бізге жеңілдіктер қарастырылмаған. Банк одобрение бермейді. Өтініш осы мәселені көтерсеңіздер дейді. Әрі қарай ескі машина дей бересіздер, жарайды, халыққа өмір сүруге мүмкіндік беру керек деп ойлаймын. Шетелден келген машиналардың жағдайлары өте керемет, халықты қанап тонай бергенше өтіл сбор мен первичканы азайтса, сырттан біраз жақсы көлік келіп автопарк жақсарып қалатын еді деп ойлаймын дейді. Бұл жерде бұл халықтың құқығын таптауы мен мұғаліммін, менің жаңа көлік мінуге жағдайым жоқ, қарапайым шаруаның жағдайы мүлдем жоқ, ауылда мыңдаған ескі көлік бар, мен халықты түсінемін. Сен дейді, алдымен үлкен заводтар ретке келтіріп алсай дейді, сізге енді қаратып айтқан ғой бұл жерде. Мен мына жерде айтайыншы, ең басты мәселе халықтың экономикалық әлеуметтік жағдайын көтеруге бар күш салуымыз керек. Біз енді нарықтық экономикада тұрып жатырмыз ғой. Кәсіпкерлерді, кәсіпкерлік, шағын орта кәсіпкерліктің дамуына бар күш салуымыз керек. Содан кейін жаңағы айлық мәселесі, айлық төленеді, қаржы, айлық төленетін қаражаттың мөлшерін көбейтуіміз керек. Сол кезде халықтың жағдайы түзеледі. А қазір бізде барлық нәрсе неге болып тұр? Біздің мемлекетіміз мұнайлы мемлекетпіз. Біздің 80% бюджетіміз мұнайдан түсіп отқан ақшамен өмір сүріп отырмыз біз. Басқа ол мұнай саласында жұмыс істейтін бір 100 мың адам шығар. Қараңыз, 100 мың. Қалғандардың бәрі тек қана сол мұнайдың саласын қамтамасыз етіп, кішігірім қаражат тауып отырған адамдар. Сондықтан біз осы бағытта маған уақытты тиімді пайдалануға рұқсат берсеңіз, өткен уақытты тығыз болып бара жатыр. Енді келесі сауал бізде Марат мырза өзіңізге. Алмат мырза, сәлеметсіздер, мен заңнан басқа оны қолданатын механизм, инструкция мен правила бар ғой. Полиция қызметкері өзі шешеді деген дұрыс емес шығар. Экология қызметкерінің өлшемі керек шығар дейді. Пікіріңіз, Алмат мырза. Және жалпы бұл жерде айыппұлдың сомасы қалай өлшеніп тұр? Неге ол еселеніп артып кетті? Айыппұлдың сомасы жыл жаңағы белгіленген қазіргі қолданыстағы заңға сәйкес, жоғарыда атап өткендей, ескерту немесе айыппұл қарастырылған. Оны жаңағы мен айтып кеттім ғой, оны полиция қызметкері өзі шешім қабылдайды. Ол ескерту жасайды немесе айыппұл береді ол бірінші ретте. Ал екінші рет ұсталған жағдайда онда міндетті түрде айыппұл және машинесі енді көрермендің сауалы мынадай болып тұр ғой, оны полиция емес экология қызметкерінің өлшемі керек шығар дейді. Өлшем бар ма негізі? Ол жерде өлшем дегенде жаңағы экологиялық нормаға сәйкестігі ғана анықталады, жаңа жоғарыда айтып өттім ғой. Егер жаңағы нормаға сәйкес келмесе, онда жаңағы полиция қызметкері тарапынан жаңа жоғарыда айтылған
сарылы қолданылады. Almat Mirza, indi jaña Erkebalan Mirza da aytıp ketti, tek ekologiyanı aypul salu men şişe almaymız degen sıyaqtı. Buğan pikiriñiz? Ya, Erkebalan Mirza'nın oyuna toqtay kesilem, kelsem, ol jerde dürüs emes, aypul siz. Sonmen qatar, hükümettin dengeyinde meseleler kötörilip ketedi kaz, bul temada, bul taqırıpta sölesetin bolsa. Tebebi bol şin jaña utiliz dor tömendetu kerek degen sıyaqtı başqa ar türlü meseleler kötörilip tura keledi. Sizge aytayın, qorşağan ortanın tazalığı tek qana erejemen, zaŋdılıqpen qana baqlaw. Yani aypul dürüs deyiz. Aypul köp bolu kerek. Bundan başqa yol bar mı? Sıraq tuğındaydı qo. Bundan başqa yol bar mı? Başqa yol endi qalay? Men misalğa tüsündim, avtokölikim awağa ziyan. Men jayaw jürmen misal, jayaw jürmen. Bul jerde bizge avtokölikke solay her bir azamat kirisetin bolsa, jağağı qoğamdıq transportpen jüretin bolsa, misalğa biz her qaysımız qancha payda kelemiz. Misalğa misal men avtokölikpen jüretin bolsam künne 9 kilogram көмір қышқыл газын ауаға лақтырам. Ал егер мен жаяу жүріп, қоғамдық транспортпен жүретін болсам, мен сіздің жаяу жүретініңізді түсіндік. Азаматтар, біз енді қараңыз, бұл жерде автокөлікпен шектеліп тұрмыз да, басқа дүниелер бар. Полигонды айтты, қоқыс тастау жағы бар. Мен сізге онда қоршаған орта туралы, иә, қоршаған ортаға зиян әкелдіретін жаңа полигондарымыз. Басқа жол бар ма? Мен қараңызшы. Тазалаудың жақсарту. Тағы айтам, мына үлкен қалаларда Астана мен Алматы, Алматыны алатын болсақ, 80% ауаның бузылуы автокөліктердің арқасында болып отыр. Түсіндіңіз бе? 80% ТЭЦ-тің өзі бір ары кетсе 5-6% береді. Одан кейін жаңа полигондардың өртелуі, түсіндіңіз бе? Ал енді сол 80%-ді азайту үшін біз не істеуіміз керек? Тек қана айыппұлдар беріп ол қатаң сол бақты бақылауға алу керек. Сонымен қатар мына жерде адамдық факторды алып тастауымыз керек. Ол үшін жаңа ека сергек дегендері программа келіп отыр ғой. Соны көп қою керек. Яғни ол жерде адамның факторы болмайды. Полиция келіп машина ұстамайды, бірден жаңа отчет шығады, бірден айыппұлы келеді. Екінші рет жаңа автотұраққа тұрады. Мысалы, міне цифровизацияны енгізу керек бұл жерде. Жақсы. Басқа жол жоқ. Ол әлемдік тәжірибе. Bizde 5 minuttan da vaqt az qal 4 minuttay qaldı. Körmenni qabıldab jerek, sonra Erkebalan Mirza sizge kelemiz. Alo. Erkebalan, bu bir sözdi aytıp otur bu banın ber. Alo. Alo. Ayta beriniz. Vaqtınız. Biz telefonda qabıldadıq pa? Erkebalan Mirza. Alo. Telefon. Alo. Baylanış naşar. Erkebalan Mirza. Normadan kança faiz artık. Soğan karay, ya aypıl, emzi eske tüberi olsun dayı, bol görüp ko nerede? Polisya öyle şey şey degen ol olmaydı o. Odan keyin, buna Baytak Partiyası'n töregası, а бүгісі уақытты жеп атыр бекерге. Айтып отқан сөзінің біреуі ақылға сыймайды, бәрі қате. Жаңа халық жаяу жүрсін дейді, таяқпен ұру керек дейді, аюға не үйреткен таяқ дейді. Бірінші бензин евро стандарт болу керек, басынан бастау керек қой, кейін машинаға тиісін кірісу керек қой. Жаман бензинді құйып алып, жаңа машинамен бәрі бұбып, өбірс жоғары болады. Жақсы. Еркебалан Мырзаны қосайық, сіздің позицияңыз түсінікті. Сонымен қорытындылайық, Еркебалан Мырза, сіздің тоқетер түйініңіз және ұсынысыңыз 2 минуттай уақыт. Құрметті Азаматхан Мырза, құрметті билік өкілдері, бәрімізге айта кетейік. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, мен де айлық болса жерге түсуіңізді шақырамын сізге Азаматхан Мырза. Алтын ішіне кіріп қараңыз. Сосын өзіңіз айтқандай мана аюды намазға үйреткен таяқ дейді. Бұл таяқ халықтың қолында болса сіздерді намазға шақыратынына сенімдімін. Оған дейін апармай ақ қойыңыздар. Қазақстан Республикасының Конституциясының 3-ші бабында жазылғандай биліктің бастауы ол халық дейді. Биліктің бастауы ретінде сіздерге бұндай алым-салымдарды шығаруға, бүйтіп халықты бірден шабуға тыйым саламыз. Сіздер басқа жолын қарастырыңыздар. Бұл талап емес, бұл халықтың атынан источник власти ретінде айтылған сіздерге тікелей бұйрық.
Түсінікті. Енді қайдан таптыңыздар бұл? Сізге көп рахмет, Азамат хан мырза, біздің студияға келіп өз пікіріңізді білдіргеніңізге және де бізде Еркебұлан мырза, Алмат мырза, сіздерге де Skype арқылы қосылғаныңызға алғыс айтамын. Енді бүгінгі тақырып барысында айтылған пікірлерді билік өкілдері ескере жатар деген ойдамын және де көбі мысалға Алмат мырзаның айтқаны да кішкене ойланып қалды. Полицейлер тексереді, біз емес деген жағда кішкене оны да бір реттеу керек. Онсыз басқа жол жоқ қой. Онсыз полиция жол полициясы ол бірінші соған жауап береді. Әрине, ол жерде жемқорлық болып кетуі мүмкін. Иә, содан да қауіп бар. Цифровизацияны енгізу керек. Бірақ біз айыппұлсыз ештеңе шеше алмаймыз. Ештеңе шеше алмаймыз. Рахмет. Басқа жол жоқ. Мен онда бағдарламаны аяқтаймыз. Құрметті көрермен, Telegram арнамызда сауалнамаға қатысқаныңызға алғыс айтамыз. Бізге хабарласқаныңызға да мың алғыс. Келесі кездескенше, күн жақсы.